Өңірде ауыл аманаты бағдарламасы жүзеге асып жатыр. Облысқа жұмыс сапарымен келген премьер-министрдің кеңесшісі Ералы Тоғжанов жобаның жай-күйімен танысты. Премьер-министрдің кеңесшісі алдымен ауыл аманаты бағдарламасы аясында ашылған нысандарға барды, соның бірі Ақтаудағы көтерме сауда орталығы. Ералы Тоғжанов өз сөзінде бұл нысанның өңірдегі ауыл шаруашылық өнімдерін өткізуде маңыздылығын атап өтті. Сол арқылы елді мекендерде жасалған өнімдерді нарыққа шығаруға болады, деді ол. Министрлігінде бұл жобалар бәрі бар. Мына жердегі мына ненің сіздердің ойырсындығы осы бағытта пайдаланылады болашақта. Айдолқын Нарықова мемлекеттен қаржылай қолдау алып, кәсібінен нәсіп тауып жүр. Отбасымен бірге бір жылдан бері есік және жиһаз шығарумен айналысады. Кәсіпкер ауыл аманаты жобасының арқасында өңірдегі әлеуметтік мекемелерден тапсырыс алып, ісін дөңгелетіп отырғанын айтады. 2023 жылы ноябрь айында ауыл аманаты СПК Каспи арқылы 8 миллион 600 теңге ақша алдым. Соған мен 2 станок алып, біреу 5 миллион, біреу 3 миллион 600 теңгеден. Содан 2 баланы жұмысқа алдым. Сөйтіп, қазіргі таңда біздер есік шығарып жатырмыз. Оның үстіне балабақшалардың мебельдерін шығарып жатырмыз. Айына енді 45-50 есікте шығарамыз. 40 мың теңгеден, мысалы, әр салаға сатамыз да енді. Базарларға апарып қоямыз, сол жерден сауда болады. А балабақшаны өзіміз жеке қабылдап, өзіміз тапсырып, осыдан қысын жасап сөйтіп беріп отырмыз. Сонымен қатар Ералы Тоғжанов ауыл және аудан әкімдерінің қатысуымен мәжіліс өткізді. Жиында мемлекеттік бағдарлама аясында әр ауданның жеке жобасы мен қаржыландыру мәселелері талқыланды. Ауыл шаруашылығы саласын дамытуға қатысты ұсыныстар да айтылды. Жүзеге асу деңгейі жақсы деп айтуға болады. 1-2 миллиард өткен жылы алынған, толықтай игерілген. Соның нәтижесінде бүгін халықтың айыспына алудың деңгейі 16% шегінде түскен. Ол ең бір жақсы көрсеткіштің бірі деп айтуға болады. Халықтың әл-ауқатын көтеру деңгейі 21% шегінде. Ол да бір үлкен көрсеткіштердің бірі. Сосын кедейшіліктің деңгейі 7%. Бүкіл ауылға байланысты қабылданған бүкіл программалар қосындысының нәтижесі ретінде бүгін қарастыруға болады. Сондықтан жалпы ауыл аманатының жобасына байланысты шешімдер ары қарай жалғасын табады. Ал алматылық кәсіпкер Сыдық Әбуұлы әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларға 20 түйе берді. Бұл ауыл аманаты бағдарламасының бір бағыты саналатын тауарлы несие бойынша облыста жасалған алғашқы қадам. Біз енді Құдайға шүкір қазір 5 мың бас түйе ұстаймыз. Бірақ осы тауарлы кредит берсек адамдарға деп, себебі мал бағуға қазір адам табу өте қиын. Сондықтан әркім өзінің ауылында өндіріс салып, бірақ малын таратып берсе ол тиімді деп ойлаймын. Сондықтан біз осы алдағы жылы осы түйені 10 түйеден, 20 түйеден осы ауылдағы күнкөрісі төмен адамдарға, екі қолына бір жұмыс таба алмай отырған адамдарға берсек деп ойлап отырмыз. Айта кетейік, ауыл аманаты жобасының негізгі мақсаты ауыл халқының табысын арттыру, ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілерді жан-жақты қолдап, ел тұрғындарын аграрлық бизнеске тартуда көзделген. Мөлдір Батырбай, Амангелді Тұрахмет, Дидар.